бұрын соңды болмаған геосаяси тұрақсыздық жағдайында дипломатия шешуші рөлге ие мемлекет басшысы еуразия кеңістігіндегі орнықты даму және қауіпсіздік атты конференцияда осылай деді халықаралық қоғамдастықта асындарлы диалог өрбіту үшін күн тәртібіне оң өзгер сенгізу қажеттігінде айтты осы ретте бір тұтас еуразиялық қауіпсіздік идеясы көп көпполярлы бұл әділетті және орнықты әлемдік тәртіпті қалыптастыруға тұжырымдамалық негіз бола алады сондай ақ қасым тоқаев конституцияда президент мандатын жеті жылдық бір мерзіммен шектеу ережесіне тоқталды мұны саяси реформалардың ең басты жаңалығы деуге болады өйткені ондай норма посткеңестік елдердің тіпті одан тысқары мемлекеттердің ешқайсысында жоқ президентті бір рет жеті жылға сайлау оның сайлауалды бағдарламасы мен реформаларын жүзеге асыруға жеткілікті уақыт оған қоса ол халық жалдаған мемлекеттік қызметкер ал әділетті қазақстанның негізі заң мен тәртіп деді мемлекет басшысы жиында белгілі болғандай елде мәскеу мемлекеттік халықаралық қатынастар институтының филиалы ашылатыны да айтылды